Абайдың қара сөздері қайта жарық көрді, тек бұл жолы бас ақынның басты мұрасы суретпен бедерленген. Жаңа топтамаға қазақстандық оқушылардың шығармалары іріктелді. Арнайы ұйымдастырылған байқауға еліміздің әр түкпірінен 300 сурет кеп түскен, оған жеке қайырымдық қоры мұрындық болды. Кітаптың ерекшелігі Абайдың 45 қара сөзі балалардың көзімен бейнеленген. Осылайша олар да ақынның 175 жылдығын тойлауға өз үлесін қосты. У нас были опасения, что... Еліміздегі жағдайға байланысты байқауға қатысушылар аз болады деп қорқтық. Бірақ бекер екен. Балалар белсенді түрде суреттерін жіберіп, Абайдың қара сөздерін ыждахатлықпен оқып, өз туындыларында жеткізуге тырысқан.